Үйден шығып, Нұрайды алып кетіп, тамаққа қарай бара жатырық. Ай, эфир қалай болды сіздерге? Дауыс беруді ұмытпаңыздар. Главный. Дала деген, дала деген. Тұр, қолым кішкене қатып қалды. Соткам ұстағаннан кейін. Қазір мына сестренкамен сөйлестім. Сөйлесетін адамдармен сөйлестім. Сосын енді шығып жатырмын историяға. Макияжым қалай бүгіндікі? Бүгіндікі макияж күшті болған, иә? Йо, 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 йо. Нұрай, ән айтшы. Билеп берші. Сәл чуть-чуть шаятын болған ғой енді. У, кеше. У. Енді қуып тұру керекпіз ғой. Ата. Қалайсыздар, достар? Мен бүгін бүйтіп істедім, мен бүйтіп бүгін істедім, мен бүгін мына жерге дей берсетін болсаң, өтірік өтірік болып кететін сияқты менің ойымша. Иә, Нұрай, иә? Иә, сол үшін надо быть честно деп айтып жатқансың ба? Данас. Подписчиктеріңе адал, иә? Иә, әрине. Әрине, әрине. Адал, адал жағынан салады ғой сендерге. Иә. Бүкіл өмірінің Бүкіл жүріп жатқан жүрісіме ше саламын ғой мен историяға. Иә? Иә. Маған жаман қарап қалды адамдар. Көз қарасын көрдің ба? Ужас қарады. Солай. Ал мен эфирден давно шығып қойдым. Сонымен Нұрай жаққа келдім алып кетуге. Қалай мен боянғаным? Күшті болып тұр ма? Әдемі, не шашын Жинап алып Сұрайыншы мен. Осындай әпше бар болғанына қуанасың ба? Иә, қуанамын. Қатты қуанасың ба? Дұрыстап айт, дұрыстап айт. Не үшін, не істеп жатырсың? Дұрыстап айт. Қуанасың ба? Иә, Құдайға шүкіршілік етемін. Мен сияқты әпшеге бәріне айтасың ба, әпшелерің болсын деп? Иә, осындай сен мен түсіріп. Айтсай. Иә, бағалаңдар, қадірлеңдер, дорожите тем, кто вас, кто вами дорожит. Қойшы. Мен сияқты әпше бәріне бұйырсын ба? Иә, бұйырсын. Өзімді қатты мақтап қойдым, иә. Жоқтар, завидуйте. Бардыңдар, бар болғандар. Бар болғандар, цените. Кім түсіріп, мен түсіріп ба? Иә. Осылай. Осылай. Маған бір тілек айтып жіберсей. Бір. Саған айтар тілегім, Құдай қаласа, өссең тауып. А? Тамақ істей. Тағы жүр дедіңіз. Тамақ істей. Мына тамақ дәмді екен, мына тамақ, чем анадан қарағанда, иә? Қанағат. Иә, мынау еще, білесіңдер ме, анау жылқының еті ғой, білемін. Иә. Осылай біз басқа біреудің тамағын жеп жейміз. Жылқының еті дәмді, күшті. Мына тамақ күшті. Мына тамаққа 10 да 10, ана тамаққа 5 те 10. Сен берші, сен берші. Ал. Сен берші, баға берші, балл берші. Мен да, дәмін көрмедім әлі. Ондан оннан Мына бейшара ше. Бейшара демесе енді мені. Кішкентай ғана бар, өлі. Үлкен ас. Мына жақта деген элитный адамдар отырады негізінде, а бұл болса кішкентай ақ бокалға. Үлкен қасық салып алдым ба? Ничего страшного. Қазақпыз ғой десе. Ойнап айтамын, ойнап айтамын. Тут жейтін көрдім. Мадам, что что пожелаете? А? Что? Ой. Рахмет. Бетінде бір нәрсе бар ма? Жоқ па? Норм ба, норм ба бәрі? Әдемі қыз Ас ба? Болсын. Ас болсын. Шай құйып берейін ба? Біз тамақ ішіп, Сонымен, заттарды сол жерге тастап кеттік. Ең күшті не болып тұр, просто жақында менің үйім тамақ ішкен жерде. Сонымен, Арбат жаққа шықтық. Арбатым да жап жақын осы үйіме. Ертең жапшы аузында, ертең үйден көшетін Боялся потерять даже вас. Осыдан кейін таяқ жейсің ғой менен. Я уже оставила свой след. Ес салады. Әншіміз ғой, хақты айтамын сенің басыңа. Айтшы, ладно. Не айтайық қой? Өлең тұрғансың. Үйім жақын да, осы үйден көшетін болсам, жалко. Қарашы, мынау, мысалы, не мынау? Мысалы, примерно шампунь и бальзам да мынау, и 17 000 теңге тұрады. Адамда, бля, мынамен жуса, жоқ, элементарный нәрсе да. Мынамен жусаң, бір шашың деп принцесса Рапунцель болып кетесің ба дейді да. Қарын басып, не жоқ, бергенші. Ой, блин. Өзі 2000 не деген сұм. Позорын шығармашы, жай, жай. Резинка базарда 100 ақ теңгеге аласың. Түк көрмеген досымды белгілеп кет деп айтады. Мына жерде полный духиді сүйіп шықты. Үйсің бар ғой, үш төрт сепкеннен кейін көресің ғой үстіне. Үйге барып, жүрегім айныды деп отырасың ғой. Нұрай, иісі қандай екен? На холодный. Мен Жоқ, негізі просто духи алу керек та, соны көріп жатырмын. Иә, мына бағаларын қарасай сен, 45 000. Ала беремін. Аласың ба? Ала беремін. Резинканы 2000 теңгеге. Жылап отырайын. Сөйлеп жатқан едім. Қарашы, керемет. Қой, кетші.